Tergevşi ne deydi? Şimdi benim telefonuma tüsken qoğraular tıңdalıp, xabarlamalar tırkelip oturatın boldı. Niye? Mağam bugün bir belgisiz nömerden xabarlama geldi. Ne dedi? Men seni körüp tırım dep jazıptı. Polisiya baskarmasının alında köligimdi koyup jatkan kezde. Tergevşi ol nömer jazıp oldı mı? Ya balım. Bırak onda xabarlamanı jiberetindir telefon nemese sim kartalarını laqtırıp jiberet deydi. Ay Allah. Saqtay gör. Diyas. Aynas. Üydegi jağdaydı bilesiñdir. Kişkentay emessiñdir, eseyip qaldıñdır. Sabaqtan başqa jaqqa barmañdır. Onun özinde de kölikpen barıñdır, jaray ma? Ne üşin? Akeñiñ joğaluwına sebepker kılmıskar tabılğan siyaqtı. Өткенде үйімізді тінтіп, сейфті алып кеткендер де солар. Сақ болуымыз керек. Жарайды апа, уайымдамаңыз. Ешқайда шықпаймыз. Қараңғыға қалмай ертере келіп жүріңдер. Жарай ма? Жарай. Ал, мегандарға жауымды сәлем. Сәне, сене Жеңіл көлікке сыймай, жүк көлігімен жүретін болғансың ба? Жай келген жоқпын. Мында тосын сый бар. Қандай тосын сый? Анау компания ескі заттардың орнына осыларды беріп жіберді. Айттым ғой мен саған. Олар мені алдамайды дедім ба? Алдамайды? Қалжыңдаймын. Енді не? Данагүл Гүлназ үшеуміздің атымыздан сенің туған күніңе сыйлық. Менің туған күнім қыста ғой. Ту, Салиха, енді алдын ала құттықтауға болмай ма? Болат, алтын құрбыларым менің. Сендер болмасаңдар не істер едім мен, а? Ой, сәлеметсің бе. Армантай, қалың қалай, а? Дәу жігіт болдың ба? Не болды? Алтын балық ұстадың ба? Онда ұстайсың. Диас саған нандай керемет қармақ беріп жіберді. Ал ұста. Сындырбама, абайла. Бері қарай. Бері қарай, бері. Артур, Артур, Артур. Бері, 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 бері. Бері, бері, бері. Бай. Бері, бері, бері. Түргіз. Абайла, абай. Ай. Ақырын. Ақырын, ақырын. Ассалаумағалейкум, әбеке. Кешірім өтінем. Әбекені тапқанда әйелі қайда екенін білмейді. Соны іздестіріп жатырмыз. Мені бүгін полицияға шақырды. Айтап қазір. Сонымен айналысып жатырмын. Жақсы. Әлі тапқан жоқпын. Жақсы. Кешке хабарлас. Диаска, не істеп отырсың? Сабақ. Туй, сен осы сабағың бітпейді екен. Не болды? Бір зат сұрайын деп пе едің? Оны қайдан біл? Сен бірдеңе сұрайтын кезде ғана Диаска дейсің ғой. Диас, анамнан ақша сұрап берші. Неге өзің сұрамайсың? Маған бермейді. Неге? Оның баласы сен ғой. Қызық екен, ал сен ше.
Ал мен әкемнің қызымын. Ой, Айнас. Жарайт, жарайт. Сұрамасың, сұрама. Айнас. Тоқтай тұр. Қанша керек? Не үшін? 50 мың теңге. Бірақ не үшін екенін айтпаймын. Кеше маған бір кісі хабарласқан, баламды олимпиадан дайындап берші. Жарысқа баратын еді деп. Уақытың жоқ дедің. Барасың ба? Саған қатты керек болып тұрса. Тез арада ақша таппасаң қиын болады. Тезка барш. Алло? Е, жарайды. Бірақ ақысын алдын ала төлесеңіз жақсы болар еді аға. Мектептің жанына сабақтан кейін күтіңіз. Аха, жарайды, сау болыңыз. Жаным, інім, рахмет саған. Әния, мұна тоңасқыштарын керемет қой, а? Бұрынғы тоңасқыштың ішіне ештеңе сыйдыр алмаушым. Енді мұнаның ішін толтыру үшін біраз еңбек ету керек болды ғой. Ештеңе етпейді, еңбек етесіңдер. Апа, ескі тоңасқыш пен теледидарды ана біреулерге берген жақсы болды, а? Теледидар сонда күшті. Қой қызым, үйтіп айтпа, ұят болады. Ұялатын түкте жоқ, қайта дұрыс болды. Сол алаяқтардың арқасында ескі құсқыдан құтылдыңдар. Сәлия, сен де Сапар. Сапар, сенсің бе? Диас! Айнас! Айнас! Диас қайда? Сабақта. Сабақ баяғыда бітті емес пе? Балалар мен олимпиадаға барам деген. Мен сендерге айттым ғой, сабақ біте сала үйге қайтып келіңдер деп. Маған неге айғалайсыз? Алло, маған тағы да хабарлама келді. Дүниеде не қымбат деп жазыпты. Иә, содан соң қоңырау шалды. Үндемей тұрып үзе салды. Не істеймін енді мен? Иә. Жоқ. Не істеймін, айтыңызшы, не істеймін? Балаңызға хабарластыңыз ба? Түсінікті. Мен онда мектепке кеттім. Ары қарай сізбен жолығамын. Сіз уайымдамаңыз. Сабыр болыңыз. Я, хабарда боламыз, әрине. Жақсы. Гүлназ, не болды? Диас жоқ. Амансыз ба? Амансыз. Маған бүгін тағы да хабарлама келді. Қандай хабарлама? Дүниеде не қымбат деп. Егер де Диасқа бірдеңе болатын болса, мен өзім ешқашан кештірмеймін. Әй, пәлеңді шақырмашы осы. Қойыңызшы, апа.
жаным қайда жүр екен? Өшіп тұр телефон. Жаным ау. Негізі, Гүлназға мен де өкпелеп жүрмін. Не үшін? Ана бір кездері қатты қиналған, содан қарызға ақша сұрамаймын ба? Берді ме? Жоға, сапардың рұқсатын сіз бере алмаймын дейді ғой маған. Қанша сұрап едің сен? Миллион. Ой-бой, Сәния, сен де қатырады екенсің. Ол миллион сосын қашан қайтарасың? Салиха, екеуміз үшін көп ақша шығар, бірақ Гүлназ сияқты бай елдерге түк емес ол. Енді Гүлназ өзі үйде отырған соң сапардың табысын сұрамай бермейін деген шығар. Қош осы Салиха, бір-біріңді ақтап шыға келеді екенсіңдер. Сәния, сен маған ренжіме, бірақ сенікі дұрыс емес. Менікі де дұрыс болмайды. Ата-анасынан айырылып, күйеуінің өлі тірісін білмей отырған адамға қайдағы бірдеңелерді айтып, маған не көрді десеші? Дана Гүлден сұрайық енді. Хабарласып көрші. Қазір. Хабарласып көрші. Үзіп жіберді. Мыналарға не болған? Шынымен де Гүлназдың үйінде бір қиын жағдай болып жатыр ғой деймін. Ал екеуміздің отырысымыз мынау. Жоқ, жоқ, әлі келген жоқ. Мен саған өзім хабарласам деп айттым ғой. Сәния? Ау. Көл жаққа барып қайсақ қайтеді? Барсақ барып қайтайықшы. Бала кезімде шомылған көлді бір көріп рахаттанып қалайын. Есіңде ме? Біз көлге түсіп жатқанда ауылдың балалары келіп, киімдерімізді тығып кетуші еді ғой. Есімде е. Содан кешке дейін судан шыға алмай отырушы едік қой. Есімде. Ой, не бір қызықтар болды ғой. Қарап отырсам бәрі түс сияқты е. Е, айтпа. Айгүл, Нұргүл, Ұлбосын. Апа, шақырдыңыз ба? Ұлбосын қайда? Ұлбосын мектепте әлі оның екі сабағы бар. А, қыздар, мына қазан қайнаған соң көбігін алып, астын басып қойыңдар. Жарайды, апа. Мен Сәния тәтелеріңді көл жаққа апарып, қыдыртып қайтайын. Үйді жинап, тазалап, жылан жалағандай етіп қойыңдар. Жарайды, апа. Жүр, Сәния. Мұғалімдер, оқушылар көрмеп пе? Бір сыныптасы машина отырып жатқан байқап қалды. Номер қандай? Номерін байқамапты. Диас кеше біреудің баласын математикадан олимпиаға дайындаймын деген. Бағанадан бері неге айтпайсың? Балаңыз бұрыннан сабақ бермей ме? Жоқ, ол әлі кішкентай. Кіммен кеткен айтма? Не білесің айттағы? Апа, ол мен үшін кетті. Сен үшін кеткені қалай? А? Маған ақша тауып берем деп. Ақшыда басың қалсын сенің. Сен жұмсадың ба?
А? Кайда кетти Дияс? Ким мен кетти деп сен билесиң айткан я? Айт деймин сага. Кой. Кой. Мына сабыр. Сабыреч, Дияс. Сабыр. Бала бауыр етің деп. Қайда жүрген? Олай болса, DFB шпуршы, тен қабырғалы ASE шпуршына о нүктесіне қарағанда симметриялы. Сондықтан ол да тен қабырғалы болады. Түсінікті ма? Міне. Мен телефон көрген жоқсың ба? Жоқ. Қайда қойдың? Алло. Алло. Шіркін, бұл көлді дәл мендей шарлаған адам жоқ шығар. Жаз болса болды, судан шықпаушы едік қой. Айтпа, балалармен бірге таңертеңнен кешке дейін балық аулаушы едім ғой. Аяқ қолымның бәрі жарылып, тілім-тілім шығып кетуші едім. Ай, Салиха. Ананы қара. Қыздар, бұл қасындағы жада келген қызы көріндер ма? Естуім бойынша ол қаладан келген. Ойындар. Неге? Ол өзінше шығар. Білмеймін, мен танысып көрем. Қаладан келген қызды барлығы өзін биік көрем. Сенің талғамын басқа. Айтпақшы, ертең қанша сабақ? 7 сабақ шығар. Туу, қайтадан. Мүмкін сұранып кетерміз, әлде қашып. Мүмкін. Біздің сабақта жүр деген ұл бошымыздың шомылып жүрсін ғана. Ой, қазір мен оның өтірігін шығарайын. Білмеймін.
Алло? Ұлбош? Сен қайдасың? Апа, мен сабақта отырмын. Кенірек қоңырау шалыңыз. Неге өтірік айтасың? Тез қайт үйге. Бол жылдап. Не болды? Апам біліп қойды. Қара ен. Қазір үйге қарай, қалай сымырайтын көресің. Қайда кеттің? Апам біліп қойды бар, мен кеттім. Қызымның зәре құты қашқан шығар. Есімде мен Салиха. Ата-анамыздың рұқсатынсыз көлге кетіп қалушы едік қой. Суда күні бойы шомылып-шомылып, бір кезде малдың келе жатқанын көріп, ата-анамыздың жұмыстан қайтатын уақыты есімізге түсіп, тез-тез киініп, үйге қарай заулаушы едік. Бір кезде анамыз қайтадан суға барыңдар ма деген кезде, тән алмай әлгі жерде екі көзіміз қызарып тұрса да жоқ дейміз ғой. Талай шешемізден таяқ жедік қой. Соның бәрі балалы болған кезде ұмыт болады екен. Ой, айтпа. Ай, шіркін ай десеңші. Сәне, мына екі қыздан хабар болмады ғой. Шынымен де бір қиын жағдай болды. Мен Данашқа жазып жіберейінші. Сөйтші. Данаш, аман есенсіңдер ме? Сендермен хабарласа алмай уайымдап отырмыз. Не болды, тыныштық па? Оқыды ма? Ал жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бәке, не отырсыз? Қайтпайсыз ба? Көлігіңіз сынып қалып, қиналып қалған жоқсыз ба? Күн ыстықта велосипедпен қайтқанша жүріміз ала кетейін. Рахмет, Мәке. Біраз жұмыстарым бар еді. Қайтам қойсаң. Армантай қалай? Алтын балығын ұстап алған шығар? Ұстайым деп жүр ғой. Үштілігін айтам деп дайындалып жүр. Бірақ ол үштілігі күнді өзгереді. Бала ғой. Бірақ баланың тілегі орындалмай қоймайды. Жүрсең үшінді, жеткізіп тастайын. Рахмет, Мәке. Жұмыстарым бар дедің ғой. Амандық болсын. Жақсы, онда мен қайтай. Шаршадым. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Айтамын да. Не бір қызықтар болады. Апа, әкем қайда? Қашан келеді? Әкең жұмыста. Қашан келетінін білмейміз. Неге білмейсіз, апа? Маған ұрсыды. Не қып сенің осы сұрағың бітпейді, балам? Бар жүгір, ойнай ғой. Осы Армантай бір сұрақ қойса, тоқтамайды ғой. Шегі жоқ сұрағының. Не деп жауап беретініңді білмей қалдың ба? Иә, білмей қалдым. Айгүл, Нұргүл. Бар, біз ауды айдап беріңдер. Ары қарай өзім істейін. Апатым болмаса ұрсыңызшы маған. Ұрсайын ба? Иә. Жарайды, болып жылама. Бұдан кейін
Қайталанбайтын болсын. Мақұл ма? Жарайды. Болды, жылама қолына. Мен сізді жақсы көрем. Ай жаным. Мен де сені қатты жақсы көрем. Қолымнан сол, бар жүгір, ойнай ғой. Бар ғой. Қашан сазайын беріп, жерден алып жерге салып ұрсама деп күтіп отырсам, бар ұрсқаның осы ма? Сән е, жаман сөзге құлағы үйреніп кетеме деп қорқам. Е, бір жағынан ол да дұрыс. Кейін мен күйеуге шығып балалы болсам, мен де ұрсымаймын. Баяғыда әжем марқұм, біз не бүлдіріп жатсақ та, бұлай болмайды ғой құлыным, бұлай істемеңдер деп айтатында қоятын. Онда әжеңе тартқансың ғой. Әжемдей болу қайда маған. Наунанды қаттығы билеп қойыпты ғой нағыздар. Қай жерден хабарласқан анықтамыр. Кешпеңіз. Алло, бұл кім? Балаңыз мен қолымда. Полицияға хабарладыңыз ба? Жоқ, хабарласпадым. Балама тиіспеңіз, өтінем сізден. Балама тиіспеңіз. Сізге не керек? Егер полиция шақырсаңыз, маған өкпелемеңіз. Жоқ, хабарласпайым. Баламның дауысын естейінші. Өтінем сізден. Мен сізге тағы да хабарласам, күтіңіз. Тоқтай тұрыңыз, дауысын естейтіңізші. Ал... Апа, сабыр етіңіз. Қай жерден хабарласты? Дайын отын, түсінікті. Қай жерден? 28-ші ықшам ауданы. Ақшаны апарып беруге мен өзім жалғыз барам. Гүлнәс, мені тыңдаңызшы, өтінем. Ол мені жұмысым. Бірақ сіз мен оператив топ еріп бармайды, мен өзім жалғыз өз көлігіммен барам, олар білмейді. Сіз түсінбейсіз жаңа ғана естідіңіз ғой. Полицияға хабарласпа деді. Гүлнәс, олар әр түрлі сылтау тауып сізге өтірік айта береді. Сондықтан маған сеніңізші, өтінем. Ақшаны өзім жалғыз апарам. Біз қандай... Бала менікі! Нәс? Бала менікі деймін. Қандай жағдай болмасын, біз дайын болуымыз керек. Қалай түсінбейсіз? Сізбен бір жағдай болса, мен не істеймін? Ал, оператив топ дайындаңдар. Қайдан табасын, қайдан ас суымызға әзер жеткізіп отырмыз. Жақсы адамдар көп қой енді. Табылып қалар. Секунда жылау отыра берме. Үйге бар. Кішкене дем ал. Неге барғанда не істеймін? Жүрегім осында ғой. Қазір кетуім керек. Бір адаммен жолығын. Егер сол кісі көмектесе, балам саман қалатын уақытсыз. Сәтім берсін. Жақсы хабар күтем. Жақсы. Thank you.
Сәния, масқара, мынаны қара. Не болды, Дана Гүлме? Не? Не болды енді айтсайш? Диасты ұрлап кетіпті. Қош. Ойбай, құдай-ай, масқара болды ғой. Ұят болды ғой менің бағанағы жазғаным. Ұят-ай. Ей, болды, уайымдай берме. Әдейі істеген жоқсың ғой. Не істейміз енді? Жолға шығамыз ба? Ей, қайда барасың? Түн ішінде ме балаларды тастап, не бақашың да жоқ үйде. Бірақ біздің қолымыздан не келеді? Өздерінің де есі шығып отырған шығар. Қап, Құдай-ай. Құдай-ай, Құдай сақтасын. Ұят-ай, ұят-ай. Болдың бұлайын да бермеш. Салиха. Сенің тұздалған қиярды жақсы көретініңді білмеппін. Масқара бір жегенде бір банкіні бірақ таусын ғой, а? Сенімен сөйлесіп отырып, бәрін жеп қойыппын ғой. Енді түнімен шөлдемесем болды ғой. Есінде ме, арманға жүкті болған кезде бір күнде екі банкіні жеп таусадым деуші едің ғой? Ол кезде үш ай бойы тұздалған қияр жегем. Мүлдем шай ішпейтінмін. Шайдың иісі мұрныма келсе, жүрегім айнып құсқым келетін. Салиха. Қой. Онда емеспін. Алдымен бала шағамызды жеткіз болайықшы осы. Төртеуін. Арман таяға іні болатын енді Бақытжан ұл туса, қыздарында көмекші болады ғой енді. Қойшы сәне. Гүлназға қиын болды. Диас, аман есен табылып кетсекен. Бір қайғының үстіне бір қайғы оңай емес. Айтпа. Құдай. Бірақ менің жүрегім ешқандай жамандық болмайтынын сезеді. Диас, Алла қаласа, аман есен үйіне оралады. Көресің ғой. Ай, Салиха, аузынан бір жаман сөз шыққан естімеппін. Осы сенімен сөйлесем кәдімгі де демалып қалам, е? Жақсы сөз жарым ырыс деген. Данаштай, аналардан хабар бар ма?
Саня, сен жаршаған жоқсың ба? Ана бала табылмай ұйқы жоқ қой бізге. Аман есен үйіне оралса екен. Соны Алладан тілейміз. Басқа қолымыздан не келеді? Теңге сұрайды. Бірақ қашан апару керек екенін әлі айтқан жоқ. Күтіп отырмыз. Ой. Мынау сұмдық қоя. Қандай оңбағандар, а? Адам емес иттер. Құдай-ай. Ай, Құдай-ай. Бір Алла өзі жар болсын енді. Аман есен диясымыз үйге оралсыншы. Бір хабар болса айтарсың, данаш. Күтеміз. Жақсылық болса екен. Ой, бұл Салиха, саған ең басты сыйлығымды бермеппін ғой. Қандай сыйлық? Француз әтірі. Есім көрші. Қазір. Мынауын керемет қой, а? Әдеміз, най. Біз бұндайды өмір жақ көрмегеміз қой. Немене сұнамай қалған? Жұмыстағы қыздар сыйлап ет. Мейлі ұнамаса, өзім жаға салам. Не болып қалды? Ұнамай қалды ма не? Жоға, иісі жақсы екен. Енді. Әлгі. Мына қиярды көп жеп қойдым ғой деймін. Содан жүрегім көтеріліп кетті. Осы бар ғой, тамақ саулығымды қоямай ақ қойдым. Бала кезімде де толық болдым ғой. Кейін өсе келе таралам ба деп едім. Жоқ. Сол қалды. Сөйтіп ренжіп жүргенімді апам көріп, қызмау, тыртиып, шыр бітпей жүргенше, топ томпақ болып, етжеңді болған әлде қайда жақсы деп мені жұбатып қоятын. Мағанда холестеринің көп десе, еттің майлысын жеңіліп кетеді кәдімгідей. Сен жей берсеш, әп әдемі апарықсың ғой, фигураң мынандай ғой сенің. Кел, шай. Ой, бұл мынаның ішінде. Шайымыз бітіп қалыпты ғой. Мен шай қойып жіберейін, не? Ей, Салиха? Ей, Салиха, не болды? Салиха деймін. Есін жиші. Салиха. Салиха, есінді жиші. Ей, жаным, не болды саған? Салиха. Алло? Жедел жәрдем бе? Алихан Бөкейханұлы көшесі 17-ші үй. Әйел адам ессіз жатыр. Я, тезір келіңіздерші. Салиха. Салиха, есімді жүйші енді. Бақытжан? Алло, Бақытжан есіп тұрсың ба? Салиха ауырып қалды. Бұны талып жатыр, не істерін білмей отырмын. Тезір келші. Yeah.